Мерке ауданында мал бордақылау алаңдары артып келеді. Үкіметтің көмегіне сүйенген шаруалар бүгінде санға емес, сапаға баса мән беруде. Соның арқасында ет және сүт өнімдерін алуда айтарлықтай табысқа қол жеткізіп жатыр. Еселі еңбектермен көзге түсіп жүрген Сармолдаев ауылына қарасты Нейля шаруа қожалық жайында толығырақ тілшіміз айтып береді. Нейлі шаруа қожалығы 1999 жылы ашылған. Алғашында ұсақ малмен айналысқан олар 2008 жылы мал бордақылау алаңына ден қоя бастапты. Сыбаға бағдарламасы арқылы өткен жылы асыл тұқымды үш бұқамен 100-ге жуық мүйізді ірі қара сатып алған. Төл есебінен көбейіп отырған малдар бүгінде 300-ге жетіпті. Мұнда 6 адам жұмыс істесе, олардың барлығы жергілікті тұрғындар. Шаруашылықтың шырайы кіргелі бері жұмысшылардың да жағдайы жақсара түскен. Олар тұрақты түрде жалақымен қамтамасыз етіліп отыр. Ең бастысы, ет экспортына өз үлестерін қоса бастаған. Мяс комбинат мерке ет деген еді, сол чез арқылы Алматыда өткіземіз, тошқымыз бар. Айлық уақытылы тұрақты 6 жұмысшымыз бар. Елбасының жаңа жалақы көтер деген есімен жаңадан келген соң қарастырып отырмыз, жұмысшыларға тағы да айлық көтерсеміз. Мерке ауданында ет комбинаты ашылғалы бері жұмыстар жандана түскен. Ең бастысы, малмен айналысатын шаруалар етті қайда өткіземіз деп бас қатырмайды. Төленетін қаржы да қомақты. Экологиялық таза өнімге қызығушылық танып отырған шетелдіктер жетерлік. Жалпы өткен жылдың өзінде үкіметтік көмекке сүйенген шаруалар алтын асық және сыбаға бағдарламасы арқылы 5000-нан астам қой және 254 сиыр сатып алған. Соның арқасында ет сүт өнімдерін шығарып, өткеру анағұрлым арта түсіпті. Аудан бойынша алдыға қойған меже 100%-дан аса орындалды. Яғни оның ішінде 130 тоннадан астам сиыр еті экспортталды, 120 тоннадан астам қозы еті экспортталды. Экспортталған мемлекеттер олар Бахрейн, Иран мемлекеттері. Қазір енді сонымен қатар мына Біріккен Араб Эмираттарымен де келіссөздерді біздің мерке ет комбинатының басшылығы жүргізіп жатыр. Етке деген сұраныстың артуы мал бордақылау алаңдарын жаппай ашуға да сара жол салып отыр. Өңірде кіші алаңдарды есепке алмағанның өзінде малдың қолын келтіретін тағы да әрі 12 орын бар. Биыл олардың қатары тағы да толыға түспекші. Бақытжан Советұлы, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі.